саламатсыздар ма бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы реляциялық алгебра дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтарымыз бірінші реляциялық алгебра ұғымына тоқталып өтеміз екіншіден реляциялық алгебраның негізгі амалдары реляциялық алгебра деп отырғанымыз бір немесе бірнеше қатынастар негізінде берілген қатынастарды өзгертпей басқа қатынасты құруға мүмкіндік беретін амалдардың теориялық тілі амал нәтижелері іштестірілген өрнекті құруға мүмкіндік беретін басқа амал үшін операнды ретінде қолданыла алады яғни бұл анықтаманы реляциялық алгебраның тұйықтығы деп атауымызға болады реляциялық алгебра барлық кортеждар бір команда арқылы өңделетін тіл болып табылады реляциялық алгебраның негізгі амалдарын эдгар Кот ұсынған болатын және олар әлі күнге дейін қолданылады өткен сабақтардан білесіздер сіздер эдгар Кот жалпы реляциялық мәліметтер қорының реляциялық моделінің негізін қалаушы және сол реляциялық модельге байланысты алғаш рет реляциялық алгебра амалдарын ұсынған ғалым сонымен қатар реляциялық мәліметтер қорының дамуына байланысты одан басқа да жаңа амал түрлері пайда болды дәстүрлі түрде кодтың ізімен екі топқа біріккен сегіз реляциялық оператор анықталады олар мынадай біріктіру қиылысу айыру декарттық көбейту таңдау проекцияны құру қосу немесе жалғау және бөлу енді осы амалдарға негізгі амалдарға жеке жеке тоқталып өтейік біріктіру амалы екі кестенің мәліметтерін үйлестіруге екі кестенің жазбалары тек бір ақ рет пайда болатын кестені құруға мүмкіндік береді екі кестені біріктіру кезінде олардың бағандарының саны бойынша сондай ақ олардың типі бойынша сәйкес келуі тиіс біріктіру амалы ю әрпіне ұқсас белгімен бейнеленеді мысалы мына жерде ә, р және с жиындарының біріктірілуі мысал ретінде көрсетілген мысал ә, тағы бір мысал қарастырайық р бір және р екі кестелері қатынастары берілген болса олардың бірігуін келесі түрде жазуға болады яғни мына ә, сызбадан көріп отырғандарыңыздай қайталанатын элементтер болса бұл элементтердің біреуін ғана қалдырамыз келесі қиылысу амалы қиылысу амалы екі кестенің ортақ жолдарын бөліп алуға мүмкіндік береді бұл амал ә, мынадай үшбұрыш символымен немесе жаңағы ю әрпіне керісінше символ арқылы бейнеленеді яғни мына мысалдағы сызбадан көріп отырғандарыңыздай екі кестеге ортақ жолдарды ғана бөліп аламыз келесі амал айыру амалы айыру амалы бір кестеден басқа кестеде жоқ жазбаларды яғни жолдарды бөліп алуға мүмкіндік береді ол минус белгісімен бейнеленеді айыру амалының мысалы да мына келесі сызбада көрсетілген яғни бірінші қатынаста екінші қатынастағы жоқ амалдар жазбалар келесі түрде бейнеленеді келесі амал көбейту амалы көбейту амалы екі кестенің декардтық көбейтіндісін құрайды және жұлдызша символымен белгіленеді көбейту амалының мысалын келесі сызбадан қарастыратын болсақ мысалға бірінші қатынастағы барлық жазбаларды екінші қатынастағы барлық жазбаларға кәдімгі декардтық көбейтудегідей көбейтіп шығамыз яғни әрбір жолын екінші кестенің әрбір жолына көбейтіп шығамыз сонда осындай нәтижелік қатынас түрі алынады одан кейінгі амал таңдау амалы таңдау амалы бір кестеден көрсетілген шартқа сәйкес келетін жазбаларды іріктеп алып екінші кестені құруға қолданылады таңдау әрекетін белгілеу үшін select сөзі қолданылады шарт дегеніміз өзінде мынадай қатынастық әрекеттерді яғни тең тең емес үлкен немесе тең кіші немесе тең деген сияқты әрекеттерді қамтитын және сонымен қатар ө, логикалық амалдар және немесе ө, терске шығару емес осындай логикалық амалдарды қолданатын логикалық өрнек болып табылады таңдау амалын сызба түрінде келесі түрде көрсетуге болады яғни бұл жерде ә, таңдау амалының нәтижесі қойылып отырған шартқа байланысты болады мына жерде қандай шарт қойылатын болса шарттың нәтижесі міндетті түрде логикалық тип болады сол шартқа байланысты таңдап алынған мысалы мына мысалдағы шартқа байланысты таңдап алынған қатынас құрылады келесі амалымыз проекцияны құру амалы проекцияны құру амалы кестеден жаңа кесте құру үшін қажетті бағандарды таңдап алуға мүмкіндік береді яғни бұл жерде баған түрінде таңдап аламыз мына сызбадан ә, проекция құру амалының орындалу нәтижесін көріп отырсыздар яғни бұл жерде қайталанатын соңғы екі жазба алынып тасталынады қосу амалы қосу амалы кестелердің арасындағы мәліметтерді байланыстыру үшін қолданылады бұл амалды join қызметші сөзі арқылы жазуға болады Join қызметші сөзінен кейін жақшаның ішінде кестелердің атауы көрсетіледі жалғау үшін кестелердің бағандары бірдей болуы керек және жалғау амалын орындау кезінде мынадай әрекеттерді орындаймыз бірінші бастапқы кестелердің көбейтіндісі анықталады екінші алынған көбейтіндіден ортақ бағандардың мәндері бірдей болатын жолдар таңдап алынады үшінші жобалау кезінде алғашқы кестенің ортақ бағандары алынып тасталынады жалпы жалғау амалының өзі үш, түр, үш түрге бөлінеді табиғи жалғау тета жалғау және сыртқы жалғау жалғау амалын мысал ретінде қарастыратын болсақ мынадай Ә, келесі сызбадан көріп отырғандарыңыздай жалғау амалы орындалады. Келесі амал бөлу амалы. Бөлу амалы бір кестенің ішінен, екінші кестенің әрбір жолына сәйкес келетін жолдарды таңдап алу арқылы жаңа кестені құруға мүмкіндік береді. Ә, мысалы, міне А1А2, А3А4, А1А2, қатынасын а үш а 4 қатынасына бөлетін болсақ біздер келесі түрдегі сызбаны аламыз біздің бұл қарастырған амалдарымыздың барлығы ә, негізгі сегіз реляциялық алгебра амалдары болатын бұлардан басқа да амал түрлері бар оларды сіздер өздеріңіз қосымша әдебиеттерден қарап аласыздар енді реляциялық есептеуге тоқталатын болсақ реляциялық есептеу реляциялық алгебраға қарағанда кестені бір сұраныстың көмегімен анықтайды реляциялық есептеуде сұраныс келесі түрде беріледі яғни фигурал жақшаның ішінде мақсаттық тізім және анықтаушы өрнек мақсаттық тізім деп отырғанымыз реляциялық есептеудегі сұраныстың шешімі болып табылатын кестенің атрибуттарын анықтайды яғни бағандарын анықтайды ал анықтаушы өрнек шешім кестенің кестесінің элементтері қанағаттандыруға тиіс болатын шарттарды береді фигуралы жақшалар шешім кестесіндегі жолдардың көптігін білдіреді еркін түрдегі жолды белгілеу үшін латын алфавитінің кіші әріптері қолданылады мысал ретінде қарастыратын болсақ қандай да бір орион фирмасының сауда агенттерінің қайсысы лондонда тұрады деген сұраныс келесі түрде беріледі яғни r нүкте сум, r нүкте тен, ин and Rcity er city тең лондон бұл жердегі қойылып тұрған шарт р er, er, мына қатынасқа тиісті болса және қаласы лондонға тең болса онда соған сәйкес келетін жазбаларды шығар деген нәтижені көрсетеді жалпы бүгінгі дәріс бойынша айтылған ақпараттар осылар әдеттегідей көрсетілген әдебиеттер тізімінен қосымша мәліметтерді қарайсыздар дәрісіміз осымен аяқталды назарларыңызға рахмет